Божыра шатқалында қонағы кешені салынатын болды, бірақ туристік нысан шатқалдан 4 шақырым қашықтықта орналасады. Естеріңізге сала кетсек, Божыра табиғи қорығы аумағына визит орталығын салу қоғамда қызу талқыға түсіп, көпшілік қарсылық білдірген болатын. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев үкіметке жобаны қайта қарауды тапсырған еді. Осыдан кейін қоғамдық кеңес пен эколог сарапшылардың пікірі ескеріліп, қонақ үй салу үшін жаңа орын қарастырылды. Инвесторлардың айтуынша, сапар орталығы шатқалдан қашық орналасады. Яғни, Жабайұшқан қорығының аумағына ешқандай құрылыс техникасы бармайды. Жобаның қоршаған ортаға әсерін бағалау бойынша алғашқы қоғамдық тыңдау Сенегалында өтті. Келесі кездесу ақпанның 5-інде Қарағай ауданының орталығы Құрық ауылында болады.